Ассалому алейкум, қадірменді ағайын. Қайырлы күн, хабар арнасының көрермендері, айналайын отбасылық қоғамдық мәселелерді талқылайтын халықтық жоба әдеттегідей тікелей эфирде. Және сіздің алдарыңызда әдеттегідей тұрақты жүргізушілеріңіз Данияр Есен және мен Луна Бекбосын. Сонымен қатар бүгін 17-ші қараша халықаралық студенттер күні. Қызықты өмір, студенттік өмір, жастық шақ, алғашқы махаббат, бірінші сессия. Бұл бір адам өмірінің ең бір әдемі кезең емес пе, Лунара? Дәл солай. Қызықты сәттерге ең толы кезең ғой бұл. Ортаны қалыптастырып, дос тауып, қатардың да көбейетін шағы, керемет шақ жалпы. Әлбетте, ендеше барша қазақстандық студенттерді бүгінгі мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Ал біз әдеттегідей кезекті алдымен аңдатпаға береміз. Бүгін көретіндеріңіз. Қырықта қамал ал, қызға қырық үйден тыйым. Деген халқымыз бала дүниеге келгенде де, адам дүниеден өткенде де, қырқынан шығарып, қырқын беріп жатады. Тіпті қырық жасты да кей өңірде атап өтпейді екен. Бұл дұрыс па? Қырық жас неге тойланбайды? Ырым ба, сенім бе? Той жырында талқылаймыз бүгін. Жедел желі танымал әрі білікті заңгер Абзал Бекбосынов тікелей эфирде тегін құқықтық кеңес береді. Көрермендер тарапынан келіп түскен сауалдарға жауап береміз сәлден соң. Түрлі ұғымдарда туған күн туралы ырымдар бар. Мысалы, туған күні уақытынан бұрын тойлауға болмайды деп жатады. Көпшіліктің арасындағы түсінік бойынша бұл күнге жету жетпеу бір жаратқанға аян. Сондықтан оны алдын тойлауға болмайды. Және Данияр Мырза, енді сонымен қатар 40 жасқа да байланысты алып қашпа әңгіме көп. Оны мына біздің көрермен де естіп жүрген болар. Сізден сұрайыншы, сіз өзіңіздің 40 жасыңыз, жалпы сіз қаншада сіз деп сұрайыншы? Менің жасым 25-те деп қояйын да. Жалпы менің жасым 44-те, 40 жас осыдан 4 жыл бұрын өтті ғой, иә? Тойладыңыз ба? Иә, сол сұрақты меңзеп тұрғанды байқап тұрмын. Жалпы тойлаған жоқпын, бірақ үйде өз отбасыммен, шағын ғана балалармен отырып, бір кешкі ас жасап, әйелім сонымен өзім де жасап. Сонымен достармен ауқымды тойлаған жоқ, үлкен той болған жоқ. Себебі кей өңірлерде қайталап өтейік, бұл тойды абайлап тойлайды екен, жалпы тойламай өтіп шығу керек деген ұғымда бар. Енді оны біз бүгінгі бағдарламамыз айтамыз, жалпы 40 жасты қайтыс болған кісінің 40-мен байланыстырып, атап өтуге тыйым салып жатады кей жерлерде. Жалпы 40 саны қазақ үшін аса киелі ұғым. 40-та қамал ал, 40 үйден тыйым, баланы 40-нан шығару, адам дүниеден өтсе 40-ын беру дегенді біздің дүниетанымызда бұл кездеседі. Сонымен 40 жасты тойлауға бола ма, болмай ма, жалпы тойламауға не себеп, бұл туралы біздің мамандар не дейді, ал нумерологтардың пікірі қандай, сан түрлі пікірлері көп, соны бүгін тікелей эфирде талқылаймыз той жырында. Енді 40 жас демекші, ежелгі Грекияда 40 жасты тойлау ерте қартаюдың себебі деп есептеген екен. Сондықтан да сіз жасыңызды 25 деп неге ауыстырдыңыз онда? Ол Грекияда айтылған дүние, иә? Жақсы. Сізге әсер етпейді ғой, иә? Енді қазақ ұғымында жалпы 40-та қамал алу деген дүние бар ғой. 30-ында орда бұзбаған, 40-ында қамал ала алмайды дейді. Яғни 40 жас деген ол бір ең бір жігіттік шақ. Нағыз болсып, толсып, ақыл тоқтатқан уақыт деп мен өзім есептеймін. Ал мен оқыған деректерде Қытайда әлімгейден кейбір ер адамдар туған күнін тек 60 жасында ғана үлкен той қылып жасайды екен. Біздің үлкен той секілді. Ал қалған жастарды тек қалыпты түрде сізде үйде ғана шаңырақ астында тойлайды екен. Дәл осындай 40 жасты тойлауға байланысты ұғымнаным өте көп. Бұны да тарқатып, айтып, түсіндіріп беретін маман студияға келу керек. Оны сәл кейінірек, енді бізде қазір не көп, той көп, 30 жасты да, кей аймақта 40 жасты да, одан қалды 50, 60 енді тіпті пайғамбар жасы деп 63 жасты да тойлап, үлкен мейрамханаларда атап өтіп жатқандар бар. 40 дегенің жігіт дегенің дейді бірі. 40 дегенің ел ағасы болғанын дейді. Оны тіпті әнші Мейрамбек Беспаев та 40 жас деген әнінде айтып өткен. Айтпақшы, халықтың сүйіктісі 40 жасын үлкен той етіп тойлап, арнайы 40 жас деген ән жастырған. 40 дегенің жігіт пе дедім, биік пе деді солай. 40 дегенің үміт пе дедім, күліп келемін солай. Сонымен 40 жасты тойлауға бола ма?
болмай-май тойламауға не себеп? Дәл осы сауалдарымызды жолдайықшы. Ұзаққа созбайық, студияға алғашқы қонағымызды шақыруға дайынбыз. Ендеше дін танушы кеңшілік Тышқа Мырзаны дәл қазір студиямызға шақырамыз, бірақ ол кісі аздаға минуттардан кейін біздің студиямызға кіріп келеді. Оған дейін біз қазір енді осы 40 жастың нумерология жағынан алып қарайық. Ендеше нумерологтар не дейді, бұл саның адам өміріне қандай қатысы бар? Ендеше нумеролог ханым Құралай бақытты дәл қазір студиямызға шақырсақ. Құралай ханым, студияға кірсеңіз, сізді көргенімізге қуаныштымыз, қош келдіңіз. Ал жайғасайық. Қош көрдік. Сонымен 40 жас демекші. Келіңіз, мына жерге жақынырақ отырыңыз, сіздің дауысыңызды жақынырақ естейік. Жақсы. 40 саны туралы айтыңызшы, нумеролог ретінде. Қандай сан, бұл жалпы адамға қандай да бір маңызы, әсері бар ма? Әсері өте көп, өйткені әр санды жеке қарастыруға да болады. 40 саны 4 пен 0-ді білдіреді. Ал 0 деген сан бізде кез келген санның артында тұрса, дөңгелектейді, нөлдейді деп айтамыз ғой. Сол себепті 40 жаста жаңа кезең басталады адамда. Материалды бұрынғы өмірінен рухани, және пайғамбар жасы деп те айтып жатамыз, рухани баю кезеңіне өту. Ал ол кезең көбінде сынақ кезеңі болып табылады. Адам есею үшін, бір прогреске жету үшін кейде бір кризисті жыл болады. Өзіне үңіліп, есеп беріп, бұрынғы өміріне қателіктер көз алдына келіп, бір Алла сондай бір не береді, зейін береді. Адам өткен өміріне қорытынды жасап, өткен қателіктерін сараптаған кезде кейде бір депрессия дейміз ғой, сондайға да түсіп кетеді. Адамның энергиясы түсет, өзгелер бір бағалама жүрген сияқты болып көрінеді, өткені өзіне баға беретін кезен. Сол кезде кейде қателіктер көп жасауы мүмкін. Не болмаса, интуициясын тыңдамай қалуы мүмкін. Бір кезеңнен бір кезеңге өтіп бара жатады. Сол себепті оны қауіпті жас деп айтатыны сол, бірақ оның жаман жағы жоқ көп. Бізде нумерологтар оны қатты жаман жас деп программаламаймыз. Қорқытып үркітпейсіздер. Үркітпейміз. Жақсы, шет жағасын айтып бастағыз. Демек, 40 саны деген жақсы сан ғой, бұлайша айтқанда. Жалпы жақсы сан. Мен бұлай сұрап көрейінші, жаңа сіз айттыңыз ғой, 40 бұл 4 пен 0-дің қосындысы. Иә. Дәл сол тұжымға сәйкес 20 да ондай болуы мүмкін, 10 да солай болуы мүмкін, 30 да, 60 да, 50 де. Иә, 4-тің енді өзін жеке қарайтын болса. Міне, соны айтайық. Иә, 4 бізде жалпы денсаулыққа жауап беретін сан. Мысалы, спортсмендерде 4 көп болады. Неге баланы 40-нан шығарып, үйден 40 күн ұстап отырады? Өйткені, ойлаймын, энергетикасы әлсіз болады, аурасы бәрі. 40 күннің ішінде адам өзін жинайды. На физикалық денесі бір қалыпқа келіп, мықты болу үшін. Сол себепті 40-та да бұл, және адам физикалық денеден 0 арғата жаңа дәуір, жан дүниесі дамитын кезеңге өтеді. Тағы да түсінікті, әлде де түсінікті болу үшін біздің көрермендерге. Сонда 40 жасқа толған адамды не күтеді? Физикалық тұрғысында, я болмаса эмоционалды, соны айтайық, тізбектеп. Жақсы, 40 жаста адам рухани байытын жас. Ол плюс шағы. Бұл плюс шағы. Минус шағы біраз кризистік жыл деп айтамыз. Адам өзіне үңіліп, біраз іштей өзіне ғана, мысалы, адамдарды байқамай, тек өз-өзімен жеке қалып қалады ғой. Мысалы, Буддада 40 күнге, біз постаған кезде де неге ораза ұстағанда 40 күн дейміз. Адам өз-өзіне, Құдайға жақындасып, сырласқан кезде жекеленіп қалады, жекеленіп, оқшаланып. Ал көп жағдайда неге үйде отырған әйелдерде депрессия болады, адам өз-өзімен болмау керек. Адам ортадағы адамдармен араласып, жақын болғанда, адам үнемі жәнегі потокта, ағымда болады да, энергиясы көп болады. Сол себепті 40 жаста энергиямыз түседі. Рухани дүние байыған кезде, жоғарғы кейбіреулер чакрамен сөйлейді ғой, жоғарғы чакрамен, жоғарғы вибрацияларда санамен өмір сүрген кезде, төменгі жақтағы физикалық дүниелер кішкентай энергия түсін кірейді. Энергия түсет деген сөз адамның денсаулығы әлсіреп, баяулап, тіпті кез келген сырқаттары ушығып, ауырсынып, асқынып кетуі мүмкін ба? Солай білдіре ма? Мүмкін, дұрыс айтасыз. Неліктен мен былай сұрақ қойғым келіп тұр. Кейбір өңірлерде 40 жасын тіпті тойламайды, қорқып жатады. Неге қорқады? Қауіптілігі бар ма адамға? Енді ол қаншалықты қауіпті? Иә, қазақтар салтта діни танушыға өз ойын айтады. Қазір кіреді оның сұрағы, бірақ нумерология ретінде айтыңыз. Нумерология ретінде мен адамдарға прогноз жасаған кезде біз графигін сызамыз. Сол кезде байқасам, көп адамдардың 80-90% 40-41 жас аралығы ең әлсіз болып графикте тұрады екен. Ал ондай жылдар адам кейде, мысалы, кредит алып
жатады, үлкен бір тәуекел жасап, бизнес ашатқан кезде кейде ұтылып қалып жатады да. Сол себепті қауіпті жас адамның интуициясы көмектеспейді, екінші жағдайда энергиясы түседі. Сол себепті біз айтамыз консультацияға келгенде, осы жаста көбірек дем алып, мүмкін андай рухани зиярат ететін бір жерлер болады ғой. Сол жерлерге барып, энергия жинап, қажылыққа барып, біраз мешітке жақын болып, Құран оқып, рухани дүниеңізді байытасыз да, тәуекел жасамаңыз деп ескертеміз. Бұл әйелдерге қатысты ма, жоқ әлде еркектерге қатысты ма? Барлық адамға, барлық адамда графикте түседі. Иә, графикте түседі. Ешқандай гендерлік бөлініс жоқ. Жақсы, біз енді дін тану жағынан да бұны қарастырып көрейік. Енді кеңшілік Тышқа мырза әлгінде студиямызға келеміз деп уәде берген болатын. Ендеше келіңіз студияға, енді келіңіз. Дін танушы Кеңшілік мырза, ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Келіңіз, көргеніңізге қуаныштымыз. Келіңіз енді. Ал әңгімеміздің шетін естіп қалдыңыз. Міне нумеролог Бақыт ханым айтты, енді сіздің дін танушы ретінде 40 жас несімен қауіпті? Шынымен қауіпті ме? Тойлауға бола ма, болмай ма? Осыны бір айтып кетсеңіз. Діннің ішінде, теологиялық тұрғыдан алған кезде, туған күн тойлау деген нәрсе негізінен қарастырылмайды. Себебі тойлау деген бұл адамдардың белгілі бір кезеңді артқа тастауы, белгілі бір жетістікке жетуі, немесе аман есен келесі жасқа жетуі деген сияқты дүние ғой. Ал екінші жағынан қараған кезде, адам дүниеге келген кезде ол өлімнің кезегіне тұрады дейді ғой. Әрбір жыл өткен сайын ол жаңағы келесі өмірге, қартаюға бір қадам басқаннан кейін оны жалпы тойлау деген тікелей мағынада қолданылмайды. Жалпы жаңағы діндегі кейбір нәрселердің философиясы солай. Яғни туған күн тойлау деген жалпы діннің негізгі теологиясының ішінде жоқ. Бірақ ол деген сөз белгілі бір кезеңдерді атқа тастап, немесе белгілі бір жетістіктерге жетіп, белгілі бір жаңағы отбасылық деңгейде табысқа жеткеннен кейін адамның өзінің бір белесін атап өтуі, енді жаңағы рұқсат етілген шеңберде оған да ешкім тыйым сала қоймайды. Соңғы кезде де біз мәулітте пайғамбарымыздың туған күнінде атап өтіп жүрміз. Яғни жақсылыққа, ізгілікке себеп болсын деген мағынада. Пайғамбардың кезінде ондай үрдістер жоқ еді. Бірақ жалпы 40 жасқа қатысты айтатын болсақ, дінде не дейді? Иә, 40 жасқа қатысты айтатын болсақ, дінде негізгі кейбір дүниетанымдар бар. Бұл мынау пайғамбарлыққа, пайғамбардың 40 жаста келуі, адамның 40 жаста белгілі бір кезеңді, яғни шыңның төбесінен шығу, яғни былайша айтқанда өрмелеп 40-қа, жаңа қазақта бар ғой, 30-ында орда бұзбаған 40-ында қамал ала алмайды деген. Ол 40-та қамал алу үшін, яғни 40-та бір жаңағы бір келесі кезеңге, келесі ересектік кезеңге, даналық кезеңге өту ретінде қарастырылады. Сондықтан да бұл жерде бір маңызды дүниесі бар. Сонымен қатар мынау басқа діндерде, ежелгі грек философиясында, ежелгі мынау иудаизм діндерде кейбір 40-ты онша ұнатпайтын жағдайлар бар. Мысалы Мұса пайғамбардың 40 жыл шөлде қалып қоюы, жаңағы орын таба алмай қалуы деген сияқты, болмаса белгілі бір адамдардың жаңағы 40 жасында басынан әртүрлі өзгерістердің болатындығына қатысты көзқарастар. Бұл енді жаңағы дүниетанымдық нумерология саласында да ондай дүниелер бар, яғни цифрлардың кейбір несіне. Бірақ дінде нақты осындай тойласаң бәлеге қаласың деген сияқты ондай нәрсе жоқ, ондай тыйым жоқ. Бірақ енді жалпы 40 сөзінің өзі қазақ дүниетанымында да орны бар дүние ғой. Соны неге мистикаға айналдырып жүр? 40-тың бірі қыдыр, қызға 40 үйден тыю, немесе жаңағы не дейді, 40 қадам кеткеннен кейін, болмаса баласының 40 жасы 40-нан шығарғаннан кейін, немесе баланың дүниеге келуі, 40-қа келуі деген сияқты цифрлардың барлығы жинақталған кезде белгілі бір мистикалық образ қалыптастырып отыр да. Сондықтан да 40 жасты қатардағы жас. Ал жалпы қалғанда 40 деген сөздің өзі негізгі мағынасы дінде қолданатын бұл көп деген мағынаны да білдіреді. Яғни көп, мысалы мен сенің үйіңе 40 рет келдім десін болсаңыз, қайта-қайта келдім деген мағынаны, ол тура 40 мағынасында емес. Сондықтан да сол мағынада да қолданылады. Яғни Кеңшілік мырза, қазір бізді көріп отырған сөзіңізді білейін, Құран деп айтып қалдыңыз енді. Құран Кәрімнің Аххаф сүресінде осы 40 жасқа қатысты айтылған дейді. Ол туралы тарқатып айтып бере аласыз ба? Әлде бұл жерде нақты белгілі бір 40 жас дегеннің жаңағы адам баласына тыйым салуы, немесе бір күннің сәтті болуы, екінші күннің сәтсіз болуы деген дүниелер, бұның барлығы кейінгі дүниетаныммен, халықтың дүниетанымымен ұштасып байланысып кеткен. Әйтсе діннің ішінде нақты бір нәрсеге жаңағы қадалып қалу деген нәрселер жоқ. Әрине бұл сәттілік деген дүние Құдайдың, әр адам мысалы бір адам 40 жасында үлкен сәттілікке қол жеткізуі мүмкін. Немесе, иә, мысалы кейбіреулер дәл осы жерде неліктен біреуіне минус өмірінде минусқа тіреледі, неге плюсқа шығады? Соны айтыңызшы екеуіңіз. Әр нәрсенің плюс минус жағы бар ғой. Мысалы мүшел жаста бізде қазақтар тойламай жатады, иә, кейбіреу. Ал мүшел жаста көп адамдар өзінің жұбын тауып үйленіп жатқандар өте көп. Яғни бұл тағдыр жылы. 40 жаста тағдыр жылы, және айтып отыр, жаңа кезеңге өтеді, емтихан тапсыратын жыл. Сол себепті қазақтар ырымдап кейде кішкентай байқап, баяу жүрейік деп аңдаған. Қалай айтсам екен, алдыға шаппай, біраз сол жылы кішкентай ақырындап жылдамдықпен
Кеңшілік мырза, бұл жерде бір психология емес пе? Адам бағдарлап мәселесі бар. Мына жерде, мына біз қазір кезде өміріміздің жартысы әлеуметтік желі болып кетті ғой. Бұл көп жағдайларда адамға негатив сыйлайды. Яғни адамның публикаға немесе жаңа халықтың алдына көп шығуы оның өмірінде кері әсерлер болуы мүмкін. Басқалардың жаңағы қызғанышы, көре алмаушылығы, болмаса жаңағындай ішкі жаңағы неше түрлі теріс энергиялар деген сияқты. Сондықтан да біз осы халық ретінде, қазақ халқы ретінде осы нәрсені біз қатты мән береміз. Мысалы, неге жаңа туған баланы 40 күнге дейін адамға көрсетпейді? Бұл мүмкін оның аурасы әлсіз болатын шығар, жаңа адамның көз энергиясын көтере алмайтын шығар. Бірақ бұның өзі неге 40-пен шектеледі? Демек, оның да жаңағы белгілі бір шілдехананың астарында да белгілі бір не бар. Өйткені әйел жұптың жаңағы бала туғаннан кейін 40 күнге дейін жақындай алмауы деген мәселе де бар да. Сондықтан да сол жерде жаңағы халықты шақырып, өзінің шілдеханасын беріп, баласын көрсетіп, тағы басқа деген сияқты. Сондықтан да бұл жерде белгілі бір физиологиялық кезеңде де бар, психологиялық мәселелер де бар. Яғни адамның психологиялық дайын болуы деген нәрсе де бар. Сондықтан да бұл жерде бірақ жақын қабылдамай минусқа дайын болмау керек. Қалай қабылдайды соған байланысты. Егер бір адам жақын қабылдайтын болса, ол шынымен де сол адамға кері әсер етуі мүмкін. Яғни анау қара мысық оқиғасы сияқты ғой. Мысалы, біреу алдына мысық өтсе жолын болмайды десе, шынымен сол күні кедергі болса, сол мысықтан көру мүмкін. Ал біреу мән бермеген адамның жолы күнделікті бола береді. Күнде мыңдаған мысық өтіп жатады. Мән бермеңіздер дейсіз ғой. Кеңшілік мырза, кешім өтінем. Бір ортақ сұрақ қояйыншы. Пайғамбарымыз Мұхаммед бір хадисінде 40 жасқа жеткендер жайында былай деп өсиет қалдырған екен. Маған ерекше көзіме оттай басылды. Пенде 40 жасына жеткенде жақсы амалы жаман амалынан үстем болмаса, шайтан оның екі көзінің ортасын сүйеді де, және мәңгі бақи өркені өспейтін қабілетіне құрбан болады дейді. Енді көрдіңіз ба, бұл жерде де кезең. Демек, бұл жерден 40 жастың 40 санының дінде де қасиеті ерекше деген сөз бе? Жоқ, дінде де, діннің ішінде де цифрлар көп кездеседі. Неге біз 40-тың бірі Қыдыр дейміз? Қыдыр пайғамбар дейміз, яғни жаңағы әулие дейміз. Сондықтан бұл жерде дінде осындай цифрлар бар. Пайғамбардың да менен кейін, мен өлгеннен кейін менің артымнан ергендер сонша адам неге бөлі 73-ке бөлінеді деген сияқты осы сандардың барлығы шартты сандар негізінде. Яғни бұл жерде мынаны айтып жатыр. Адам 40-қа дейін егер өмірінің салмағын таба алмайтын болса, былайша айтқан кезде жақсылыққа деген көзқарас қалыптаспайтын болса, немесе жаңа сақалды бала болып жүретін болса, өйткені пайғамбардың кешінші бір хадисінде айтады, ең жақсы жастар ол өзінің үлкен адам сияқты ұстанған жастар, ең жаман қарт ол өзінің бала сияқты ұстанған жас сияқты ұстанған қарт дейді. Бұл не деген сөз? 40 деген сөз кезең. Шәкәрімде де бар, 40-тан соңғы иманым өмірдегі жиғаным деп келеді. Неге Шәкәрім 40 жасына шейін иман туралы, дін туралы салмақты өлеңдер айтпады деген сияқты? Өйткені 40 жастан кейін адамда үлкен бір өмірдің көзқарас. Мынау өмірді елестететін болсақ, 40 жақ ішін өрмелеп шығамыз, 40-тан кейін төмен қарай кетеміз. Яғни 40-та сіз өмірде алдыңызда не күтіп тұрғанын, арт жағын тарпаққа не өсиет қалдыратыныңызды, соның барлығын иығыңызда сезіне білуіңіз керек. Егер сол жасқа келген кезде әлі сезінбейтін болсаңыз, демек жаңа шайтан сүйді деген ол да шартты ғой. Шайтанның айтқанына көндіңіз, әлі өзіңізді бала сияқты сезінесіз деген мәселе ғой. Бейнелеп айтылған. Бейнелеп айтылған дүние. 40 жас кемел жас деп жатады ғой, ел ағасы деп жатады. Бір шекара болып тұр ғой, өмірдің шекарасы 40 жастан. Біз ақыл тоқтатып, енді өзімізді зерттеп, артыма не қалдырам деп. Ол бірінші, екіншіден 40-тан кейін адам әлсірей бастайды. Яғни 40 жасыңға дейін сіздің күш қуатыңыз мықты, эмоцияңыз мықты, ұрып құлатам, теуіп құлатам деген сияқты нәрселер болуы мүмкін. А 40-тан кейін әр нәрсенің артын ойлай бастайсыз. Ол қалай болады? Солай ма? Жалпы 40 жасқа келгенде, және бізде нумерологияда 33 пен 40 жасқа ерекше мән береді адам өзінің миссиясына келетін жас деп. 33 пен 40 жас. 40 жас, иә. 33-те келмесе 40-та келеді. Яғни 40-та келеді деп және айтып отырғаны, адам өзін танып, жинаған білімін есін уже қоғамға, адамдарға беру керек. Бөлісу керек болады. Ал бөліспесе негативке тап болуы мүмкін. Иә, Мұхаммед алейхиссалам да ойлаймын өзінің несін сол жастарында тапты, иә, сол сияқты. Иә, өзгеге бөліспесе оның пайдасы жоқ. Және де енді біз Сюцай ғылымы оны ерекше бөліп айтады. Біз енді ол жағын қатты бөлмейміз. Кейбір кезде Сюцай мысалы айтады, алла жоғарыдан қарап тұрады деп, экзамен ары қарата оған тағы 10 жылдық беру керек па деген сияқты мысалы. Өздерінде сондай жастар бар. Ал бізде енді ол жағын көп айтпаймыз, бірақ дегенмен бұл жаңа кезең, жаңа дәуір басталады, миссиясына келетін жас. Енді бұл жерде мынандай нәрсе бар, адам баласының екі рет дүниеге келу деген бір ойлар да жоқ. Адамның дүниеге келуі, бірінші жаңа жарық дүниеге келуі, екіншісі өмірдің мәнін түсінуі. Екінші дүниеге келу деген сияқты. Көптеген үлкен тұлғалардың тарихында осындай нәрселер бар. Қазақта да бір жақсы сөз бар, сопылық мистикалық бағытта, 40-қа келдім, 40-қа келдім дейді. 40-қа келдім, 40-қа келдім деген сөз, 40-қа келіп мен ұстаз болдым. Ары қарай мен жаңағы діннің рухани жолына түстім. Енді ары қарай мен дүниенің қызық қуанышын қумайым. Жаңағы күндіз жаңағы күлкі, ойын сауық деген нәрселерден мен кішкене аяғым тартамын, өйткені мен 40-қа келдім.
деген сияқты дүниелер туындайды да, содан кейін 40-тан кейін адамды кішкене салмақты ойлай бастау керек. Бірақ мынадай сөз бар, енді осы жерде әділ қалжыңды араластырып отырған 40-ында қылық шығарады деп айтып жатады ғой жаңағы. Жоқ, оны мынандай да бар. Әйел 40-қа келгенде қылық шығарады деп, қасиет немесе еркек 40-қа келгенде ақыл кірмесе қасірет дейді. Сондықтан да ол қылық шығарып жүргендер, ол жас кезінде шығара алмай қалып, анау балалық шағында бірден қалып қойып, сен қартайып қолын өз қолы өзіне жеткен кезде шығара бастағандар ғой. Негізі ол қылықты жас кезінде бала шығарады. Ол кезде халық оны түсінеді. Немересін өсіріп, балаларын оқуға түсіріп деген. Иә, баласымен бірге қылық шығарып жүрсе ол несі жақсы. Енді бұл әділ қалжың ретінде қазақта бар сөз, бірақ енді бар 40-ында бар бар 40-ында 70-ке келіп те шығарып жүргендер бар. Бар бар, кеңшілік мырза, сенеміз, көріп жүрміз де. Бірақ қазір көрермендерге тағы да қосымша ақпарат беріп отырайық екі жақтан. Енді кәсіби мамансыздар бұл санды да дәстүрді де зерттеп жүрген. Қорқып үрейленіп жүрген адамдарға, 40-қа міне жасы таяп қалған адамдарға не істеу керек? Садақа беру керек пе? Оқып білім алу керек пе қосымша? Не істеу керек? Қалай дайындалу керек? Дінтанушы ретінде кеңшілік 40-қа қалай дайындалу? Жалпы дайындалу деген дүние, мынау пайғамбардың әрбір несі бар. Әр адамды қыдыр біл, әр күніңді қадір біл дейді. Ол әр күнді бағалау деген нәрсе бар да, яғни мен 40-қа ғана дайындаламын, 50-ге дайындалмаймын, немесе 30-ға дайындалмаймын деген сөз емес. Адам әрбір күнін өзінің мынау жаңағы соңғы күні сияқты, тіпті мынандай да сөз бар. Сен оқып тұрған намазыңды ең соңғы намазыңды оқып тұрмын деп ойла дейді. Сол өмірдің бағасын біл, қадірін біл. Немесе тағы бір хадис айтады, сен өлім келмей тұрып өмірдің қадірін біл, ауру келмей тұрып денсаулықтың қадірін біл. Жұмыс келмей тұрып қол бос уақыттың қадірін біл. Бұның барлығы не деген сөз? Сіз кез келген дүниеге дайындалуыңыз керексіз. Кез келген дүниеге былайша айтқан кезде сіз 40-қа қалай дайындаласыз? Мен мінекей 40 жасқа келген кезде көбінісінің баласы шағасы аяқтана бастайды. Сол кезде ол салмақтық деңгейге өте бастайды. Содан кейін ол 40-қа келген кезде көп адамдардың етек жеңі жиыла бастайды негізі. Жас кезінде үй жоқ, күй жоқ, қандай мында қиыншылықтар болады да, 40-тан кейін кішкене туыс туғандармен, дос жарандармен араласа бастайды, мүмкіндіктері бола бастайды. Сондықтан да 40-қа дайындалған кезде ол өзінің бірінші рухани дайындығы керек. Яғни ол өзін бұрынғы сияқты сезінбеу керек менің ойымша. Яғни белгілі бір деңгейде сөзінде салмақ, аузында дуа пайда болу керек. Екіншіден, әрине, садақа беру деген дүниелер ол жаңа адамның психологиялық несіне байланысты, өзінің қабылдауына байланысты. Егер сіздің санаңызда садақа беру керек деген ой келетін болса, садақа беріңіз, оны міндетті түрде 39-да или 40-та деген шарт жоқ. Немесе мүшел жасында садақаны сауында бер. Қандай уақытта садақа берсең де, ол бәле жаланы қайтарады деген хадис келеді. Сондықтан да бұл жерде 40-қа адам баласы бірінші өзін психологиялық жағынан дайындау керек. Мен 40-қа келгенше не істедім? 40-қа дейін менің өмірім қалай өтті? Бұдан кейінгі өмірімді мен қалай өткізуім керек? Яғни адам кез келген уақытта салмақтылыққа, парасаттылыққа, жаңа ақылдылыққа, ұрпақтарды келесі жас буынды дайындауға көзіңіз ат, соған адам дайындала бастайтын болса, менің ойымша 40-тан кейінгі өмірінде көп жеміс. Құралай ханым, дәл осы сұрақты сізге қояйыншы, бірақ басқалай. Егер адам біреуді ренжітіп қойса, 40 жасына міне жақындап келе, туған күнін тойлауға жоспарлап отыр, иә? Кешірім сұрауы міндет пе? Солай кармасын тазартта ала ма? Бұл жерде психологтар айтар еді, өзінен жеке сұраған дұрыс, егер де сұрай алмасаң, алғыс хат жазып, не болмаса қағазда жазып, кешірім және іштегіні жіберу деп. Иә, дұрыс айтады, 40 жаста есеп беру, өткенге есеп беріп және алдыға жоспар құрған өте дұрыс деп ойлаймын. Аллаға бұл біздің ниетімізді көрсетіп отырмыз. Алдыда құратын, алдыға деген жоспарларымыз көп, жасайтын істеріміз көп деп. Екінші, 40 жаста энергия түскендіктен мен ойлаймын, табиғатқа жақын болып, кішкентай адам табиғатта көбірек серуендеу керек па деп. Өйткені жас келе әр адам энергиясы азаяды, ал ең күшті бізге күш қуатты беретін бұл табиғат көзі, табиғат. Мысалы, бау-бақшада, паркте серуендеу көбінде үшінші жер, үшінші нәрсе дінге жақын болу. Бұрын енді рухани даму. Рухани даму осы нәрселер. Енді екінші, үшінші нәрсе, және дұрыс айтып отыр, кейде бәрі психологияға байланысты. Мысалы, қытайлықтар 4 деген санды карантин жылдары қатты қорқып, өлім жылы келе жатыр деп сөйтті. Ал мен прогноз бергенде айтқан, бізге ол медицина жылы, бірақ дегенмен әлеуметтік жыл, бірақ енді жақсы нәрсе күтеміз, жалпы 4 нумерология жаман емес деп. Содан бізде, дұрыс айтасыз, содан бізде ковидтің бәрі Қытайдан шықты. Өйткені бәрінің түп санасы соған сенді де, және сол нәрсе пайда болды. Онда мен былай сұрақ қояйын. Мен бір белгілі бағдарламаны сүйіп көремін, мистикаға жақын. Сол жерде белгілі бір 40 жасына келген сол тектің мүшелері барлығы қайтыс болады екен, көз жұмады. Тек программасы тұрды, проклятие рода дейді ме, орысша сөйлеп айтады ғой, тек кармасы ма, ол рас па? Қорқа жетпес бұрын қорқып, үрейленіп, дайындалып, қоштасып отырады да. Сол қаншалықты рас?
ондай нәрсе бар, ата-тектің программасында, және мысалы, кейбір кезде ер адамдар соғыстан ерте қайтпады, ер мысалы қайтпады. Сол кезде не болмаса, нандай бір радологтан естідім. Мысалы, бір адам мал жайып жүреді екен де, 40-қа тақаған кезде соны айтады, енді осы көрмегенім мал болсын, шаршадым деп айтады да. Сол кезде ер адам 40-қа келгенде дейді, керісінше байып, қуаттанып, комфортты өмір сүретін кезде, анау айтады, енді мені көрмегенім осы мал болсын деп. Сонда оларда сондай программамен жұмыс жасайды. Деген. Керісінше алдыда және бақытты күндер, мал жинағым келеді, ақша да бақытта келеді деген сияқты. И және айтқан сөздері сүйектен өтеді, ген бойынша беріледі. Бірақ бұл жерде айтып өтейік, бұл бағдарламаны шешіп тастап, негативті позитивке айналдыруға болады. Өзімізге байланысты. Аффирмация деп айтып отырғой, сол секілді жаңа установкалар, жаңа нелер беруге болады. Ал дін тұрғысынан ол жерде дінде ешқандай бұндай бір шектеу жоқ. Өйткені Құранда нақты айтылады. Алла Тағала тарапынан белгіленген ажал не бір сағат кейінге, не бір сағат ілгеріге жылжымайды дейді. Өйткені біздің қолымыздағы тағдырлар бар, өзіміздің әрекеттеріміз. Ал біздің қолымыздан келмейтін тағдырлар бар. Ол біздің жынысымыз, отбасымыз, ұлтымыз, туған жылымыз, өлетін жеріміз, жылымыз, соның бәрі біздің қолымыздағы нәрсеміз. Бұны тек қана біз Құдайдың жаңағы тағдыры, қалауы деп қана түсінеді да дін. А сондықтан да оған мен бәленше жылы өлуім мүмкін. Жоқ, әулиелер де сезінеді. Мысалы, Мәшһүр Жүсіп өзінің келесі жылы өлетінін біліп, алдын ала бір жыл бұрын жаназасын шығарып асын берген. Ол мысалы Алла Тағала ол жаңағы өзінің сүйікті құлдарына ондай мүмкіндікте береді. Бірақ ол деген сөз жаңағы міндетті түрде сол жылда сен өлесің деп соған дайындалу деген нәрсе жоқ. Сіз күнделікті өмірде жақсы бір қазақта сөз бар, қонақ келетінде үйіңді тазаста, өлім келетінде жүрегіңді тазаста деген. Жүректі тазаста керек. Кез келген сәтте, кез келген минут, секундта енді қазір 40 жас демекші, енді 40 жастан қауіптенудің ешқандай реті жоқ деп сіз нақты айттыңыз. Енді 40 жасын тойлап отырған адам азаматтар көп, тойлайын деп жатқан азаматтар көп. Бізбен дәл қазір тікелей байланысқа Наурыз Рысымов есімді Шымкенттік асаба шығып отыр. Ендеше Наурыз мырза, ассалаумағалейкум. Дәл осындай тойлардың үстінде қызмет етіп жүрген. Наурыз мырза, қайырлы күн. Бізді естіп жатырсыз. Бүгінгі тақырыбымыз енді 40 жасты тойлауға бола ма, болмай ма, қауіп қандай, неліктен қауіп төніп тұр дегендей ғой. Енді сізде Шымкент жақта 40 жасты тойлай ма? Соған жауап берсеңіз алдымен. Біріншіден ассалаумағалейкум, баршаңызға жұма мүбәрәк болсын. Әңгімелеріңізді естіп отырмын, күшті әңгімелер кетіп жатыр. Біздің тақырыпқа 40 жас деген енді асабалық ретінде сұрақ қойып жатсыздар ғой. 40 жас тойланады, бізде өте көп тойланады. 40 жас емес, әртүрлі жастарда юбилейде 50 жас тойлайды, кейде қызық емес, бір 37 жаста тойлаған кездері де болған. Әр кезде әрқалай ғой, хоспистіл жақ. Қыз келіншектер қалай тойлайды, және ер азаматтар қалай тойлайды? Айырмашылығы бар ма Шымкент жақта, қалай тойланады бұл 40 жас? Кәдімгідей дос жарын жинап, туысқандарын жинап, ешқандай тойдан айырмашылық жоқ қонақтардың. Аз адамдар болса, тек қана достарына жасап жатады, кейде коллективіне жасап жатады. Көп 200-300 адамға шейін жасап жібереді, ол кезде туысқандардың барлығы басқа жерлерге түсіндіреді. Аса қатты мән берілмейді дейсіз ғой. Наурыз мырза, сіздің осы 40 жасқа байланысты бір оқиғаңыз бар деп естіп қалдық. Бізге редакторлар солай хабарлап жатыр. Той үстінде бір жағдай болды мекен, 40 жас тойлап жатқанда, ерекше атап өту ма? Жоқ, ерек. Түсінбей қалдық, басында бәріміз қанша жас деп біз енді заказ алған екен бара береміз, туған күн дегеннен кейін төленеді, содан кейін барған едік, 37 жас тойланып жатыр деді. Біз айттық, тым қызық емес қой, 30 жас емес, 40 жас емес, 37 жас емес деп. Шықпай тойдан айырмашылық біркелкі өтті, қызықты оқиға, бағанағы сүндет тойда болған ол кезде. Бірінші курс оқитын баланың сүндет тойын басқарғанбыз. Бірінші курс оқитын баланың сүндет тойын басқарғансыздар ма? Онда мен естіп жүрген қалжыңдардың барлығы рас екен ғой. Ары қарай айта беріңіз. Жеті бір столда 9-дан кейін колледжге кетіп қалған бала ғой. Үйдің жалғыз кішкентай баласы екен. Алдында 5 қыз бар, бірақ жалғыз бала. Енді ата-анасы өте қарапайым кісілер. Жасау керек болған жасаған ғой. Бір столда класстастары отыр, бір стол группаластары отыр ана баланың. Ана бала атпен шығуға ұялып, тойханаға машинамен кірген. Сондай қыздар болған. Енді бұл 40 жасқа ешқандай қатысы жоқ, бірақ сіздің жалпы тамадалық, асабалық өміріңізде кездескен бір қызықты оқиғалардың бірі дейсіз ғой. Той демекші, сіздер жақта тағы бір жаңа дәстүр шығып жатыр деп естідік. Жұлдыз той деген не той? Айтып беріңізші. Үйінде ер балалары жоқ. Иә, қараларға жасалып жатқан той.
түбін терең тексере бермейміз ғой енді. Қандай салт-дәстүрде шыққан, бірақ біз үш мәрте ма жұмыс той басқарғанбыз. Тек қана қыздары бар ата-ана жасайды қыздарына. Айырмашылығы бар ма қарапайым тойдан? Қалай тойланады? Үйде тойлана ма, мейрамханада ма? Қай уақытта жалпы? Тойдың айырмашылығы қатты бір жоқ қой негізінде. Басында ғана болады, шыққан кезінде, тілек айтқан кезде сол сүндет тойын, үйлен тойын, жұмыс тойын құтты болсын деген сияқты сондай барлық нелермен ғана айырмашылық болмаса, қалған жерде сценарий бір болады. Жақсы. Наурыз мырза, рахмет. Бізбен тікелей байланысқа шығып, енді Шымкенттегі бүгінгі той барысынан бізді құлағдар еткеніңізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет тағы да. Шымкенттік асаба Наурыз Рысымов дәл қазір бізбен тікелей байланыста болды. Не бір қызықтар бар екен, неше түрлі той бар екен. Сонымен енді Кеңшілік мырза, Құрлай ханым қорытындыласақ, 40 жастан қорықпай, бірақ дайындаламыз. Және туған күнді қорықпай тойлаймыз ғой. Жоқ, енді мен біреуге туған күн тойла немесе тойлама деп айтпаймын. Жалпы дінде бұл жаңағы руханиятқа көңіл бөлуге көбірек үндейді. Яғни жаңағы бала болып жүргенше өміріміздің өзі жартысы тоймен өтіп жатыр ғой. Кішкене ойлау да керек. Сондықтан да менің ойымша, егер атап өтем деген болса, оның ешқандай бір тыйымы, ешқандай бір жаңағы теріс негативті дүниесі жоқ. Бірақ егер мен жоқ, осы 40 жасқа дейін бәлен жылымды тойладым, біраз жыл әкешем тойлады, біраз жыл өзім тойладым, осы 40-тан кейін туған күнім той. Кейбір үлкен кісілер айтып жатады, менің туған күнім немен тойлайсыңдар деп. Сондықтан да ол енді кішкене салмақты болған кезде осы туған күнге қатты мән. Мен өз басым туған күнге қатты мән бермейтіндердің қатарынамын. Тойладыңыз ба жалпы 40 жасыңызды? Есімде жоқ, тойлаған жоқ шығармын. Сондықтан да менің ойымша ол туған күн бір адамның белесі кезеңі, бір шүкіршілік Құдайға, бір жыл жарық дүние сыйлаған үшін, келесі жылға бір Алла Тағала бір нығметке бөлесін деген сияқты бір ниет тілек үшін. Әрине дастархан шақыру, қонақ шақыру, ол енді ол діндегі бар дүние, ол тек қана той сылтау ғой, той сан цифр бәрі сылтау. Негізінде ол қонақ өзінің берекесімен келеді, қазақ жаңағы қарым қатынасын нығайту үшін сылтауратып тойлайды. Жаңағы 37 жасында мүшел жасын тойлауы мүмкін. Сондықтан да ондай тойлаған азаматтарға немесе тойлайын деген азаматтарға ешқандай жаңағы кедергі жоқ. Менің ойымша діни тұрғыдан да оған сен болмайды, харам деген сияқты нәрсе жоқ. А бірақ енді жаңағы тойламаймын деген адам міндетті түрде сен 40 жасың бір кезең ғой, неге тойламайсың деген. Енді ол дос жараның арасында болып жатады. Яғни шай ішудің бір сылтауы ретінде, себепкер ретінде, ол әртүрлі нәрселер бола береді ғой, кейде ол міндетті түрде егіле болу шарт емес. Нумерологтар не дейді? Сонымен бізге тойлаймыз ба, тойламаймыз ба деген адамдар көп келмейді, бірақ осы жылы қандай әрекеттер жасаған дұрыс деп. Иә, мен айтамын, әр жылдың берері бар, ол сізге жаңа жас, жаңа жылмен түп түседі. Яғни көбінде біз біреудің тілегін тыңдаймыз да өзімізге тілек айтуды ұмытып кетеміз. Сол себепті бұл жерде адам туған күні өзіне тілек айтып алдыға мақсат құрса жалпы орындалады. Өйткені ол дүние есігін ашқан күн жаратушының қалауымен туған күннің өте бір сондай күші бар. Сол күні адам өзіне тілек айту керек, тілектер қабыл болады. Есеп беретін күн дейсіздер ме? Мен бір жай қоса салайын тағы. Жалпы туған күн санаған кезде де бізде қателік көп. Мысалы біз 40 қапта ана құрсағында боламыз, иә? Яғни 9 ай 10 күн дейміз. Әрбір жануардың қанша жаңағы жүктілік кезеңі бар, соның жасы сонымен есептеледі. Мысалы, ит 3 айда бір жасайды. Мысалы, адам 9 ай 10 күнде бір жасайды. Мысалы, шығыс күнтізбесінде әр 33 сайын жыл ауысып тұрады. Мысалы, адам 60-қа келіп қайтыс болатын болса, пайғамбар жасын 63 жаста деп қояды қазақтар. Демек біздің 40 жасымыз деп жүргеніміздің өзі біздің 40 жасымыз болмауы да мүмкін. Сондықтан оның жаңа санамалаға, күнтізбеге байланысты біз қазір енді григориан күнтізбесі бойынша санап жүрміз ғой шарт түрде. Ал шығыс күнтізбесінде бөлек, басқа мысалы ежелгі иран күнтізбесінде бөлек. Шынымен адамның егер жаратылыс тұрғысынан қарайтын болсаңыз, әр адам 9 ай 10 күнде бір жас жасайды. Сондықтан 40 деген жасқа аса мән бермеңіздер, үрейленбеңіз, қорықпаңыз, бағдарламаңыз өзіңізді негативке, бірақ әр күніңізді бағалап, болашаққа жоспар құрыңыз. Рахмет көп, көп студияға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Ал енді бізде дәл қазір үзіліс, ал үзілістен кейін бізде заңгер кеңес айдары. Яғни сіздер тікелей эфирде біздің студиямызға келетін заңгер Абзал Бекбосын мырзаға сұрақтарыңызды қоя аласыздар. Хабарласыңыздар. Рахмет көп көп. Рахмет. Біз жұма күнгі айналайын додан әрі қарай жалғастырамыз. Әр жұма сайын біздің студиямызға білікті, әр түрлі бағытта құқықтық кеңестер мен істер жүргізіп жүрген заңгерлерді шақырып, тікелей эфирде кез келген сұрақтарға жауап береміз. Біздің байланыс нөміріміз қазір төменде көрсетіледі. Астана қаласының коды 7172. Хабарласыңыздар. Ал біз заңгерімізді ортамызға шақырайық. Абзал Бекбосынов, қош келдіңіз. Абзал мырза, сізді көргенімізге қуаныштымыз. Және бірден біздің көрермендерімізге ешқандай тума туыс емес екенімізді айтып жіберейік. Жай ғана фамилиямыз ұқсас. Иә.
Абзал Мырза, сонымен алғашқы сұрақ былай болсыншы, енді құқық саласында қызмет етіп жүргеніңізге бірталай уақыт болған шығар. Қазіргі уақытта халқымызды қандай мәселелер мазалайды, қандай кедергілерге тап болады көбейді? Қазіргі таңда қоғамымызда ең өзекті мәселелердің бірі әлеуметтік және осы көбінесе қара халықты мазалайтын осы несие жағы, сосын мынау әлеуметтік жағы, сондай көп мәселелер мазалайды. Несие демекші, несиені алған кезде де алаяқтар хабарласатын жайттар көп. Ол қазір заман бір орында тұрған жоқ, сонымен қатар қазір көптеген мынау технологияның дамуына да байланысты. Мына қылмыскерлерде құр жатқан жоқ, оларда өздерінің қылмыстарын ар жағынан дамытып, көптеген мынау кибернетика жағынан осындай қылмыстар жасаватыр. Ол жағынан преступность не дремит дейді ғой, былайынша айтқанда ұйықтап жатқан жоқ. Қылмыскерлер де өзінің амалын жасап, өздерінің қылмыс әрекеттерін жасаватыр. Ол несие келетін болса, әрине қазіргі таңда көп мәселелер көтеріліп жатыр ғой. Алаяқтар жа өзіңіз айтып кеткендей жаңа банктен звондайды, болмаса міне осы жерде сіздің сөзіңізді тоқтатып жалғастырайыншы. Алаяқтар демекші, ол кісілер біздің ақпаратымызды қайналады, осы өзіміздің жеке ақпаратымызды кез келген жерде таратып жатамыз, СП кілтімізді да беріп жатамыз, ешкім ешкімнен сұрамайды. Сол да себеп болуы мүмкін ба біздің атымыздың? Иә, ол көрдіңіз ба, мынау өзіңіз қарапайым халыққа қызмет көрсету орталығына барған кезде ЭЦП кілт дедіңіз. Соны алсаңыз, сіз бен менім барлығымызға жалпы бірдей паролін береді. Яғни үлкен бас әрпі А, кішісі тағы английский А. Сөйтеді 6-ға дейін. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Оны біз көбіміз оны жаңа жеке кабинетімізден өзгертпейміз. Өзгертпейміз, иә. Иә, сол қалады. Жалпы отырған үшеуміздің де қазір ЭЦП пароліміз бір болса болады десек те мен таң қалмаймын. Өйткені оған халық былай тікелей онымен кездеспегеннен кейін ауыстыра бермейді. Берді ма? Берді. Онда айтып өтейік, көрермендер көріп отыр. Сосында міндетті түрде бірінші орын мынау ЭЦП кілтті алғаннан кейін міндетті түрде жеке кабинетіңізге кіріп, болмаса ұялы телефон арқылы, болмаса компьютер арқылы кіріп міндетті түрде бірінші жаңа ауыстыру керек паролін. Себебі ЭЦП, дұрыстап нақтылап түсіндірейік, ЭЦП арқылы сіз туралы ақпарат ашып болады, және сізге кез келген несиені алаяқтар рәсімдей алады. Одан қалған, қазір естеріңізде болса, мынау екінші деңгейдегі банктен, сосын жаңағы микрокредитный организациядан мынау ЕГОФ арқылы өтініш беріп, өзіңіздің жаңағы кредитіңізге осында алаяқтарға жол бермеу үшін бұғаттап тастауға болады. Міне, тағы да қайталап өтейік. Иә, өзіңіз жаңағы электрондық қолтаңбаңыз арқылы, ЕГОФ арқылы кіріп, өзіңізге жаңағы келешекте алдыңғы уақытта екінші деңгейлік банкте, болмаса жаңа микрокредитті ұйымдардан өзіңіз жаңа несие алмау үшін өзіңізді бұғаттап тастауыңызға болады. Яғни тапсырыс беріп, заявка беріп, бір жылға дейін өзіңіз жауапсыз аласыз. Яғни өзі де рәсімдей алады ғой, адамның өзі де бір жыл бойы рәсімдей алады. Жоқ, өзі рәсімдей алады, егер оған қайта өзі кере жаңағыдай заявка тастап, арыздан жаңағы ашатын болса. Ол сол жақтардың барлығын қазір үкімет тарапынан сондай мәселелерді алдын алу үшін сондай үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Иә, оны да ұмытпау керек. Енді көбісі қазір айтып баған айтып әңгімеміздің басында айтып кеттім ғой. Біз мынау заман дамыған сайын, мынау технология дамыған сайын қылмыскерлерде ол тегін жатқан жоқ. Оларда дамып жатыр, оларда көптеген өзінің әшкерлетін алаяқтық қылмыстық әрекеттерін жасау үшін, оны жүзеге асыру үшін оларда бұрынға қарағанда күнделігі абай болады. Абзал Мырза студиямызға келеді дегеннен кейін заңгер, біз әлеуметтік желіде сондай хабарландыру бердік. Хабарласқан көрермендеріміз өте көп болды. Тіпті кейбіреулер өздерінің жаңағы видео сұрақтарын жазып жіберіп жатыр. Бірінші видео сұраққа кезекті берсек. Жарайды, жауап беруге тырысып көрейік. Сәлеметсіз бе заңгер Мырза? Мен сізден сұрайын дегенім,
менің көршім подъезге темекі шеге береді. Бірнеше рет ескерту айттым, қоймайды. Не істесем болады? Қазір, міне бірінші сұрақ, сол бірінші сұрақтың жауабын естейік. Бұл жерде бірінші мәселе, сол әр неде үйде сіздің участкалық инспектор полиция істеген жаңағы нелер суретімен, ұялы телефонымен тұрады, лифтлардың ішінде тұрады, болмаса қазір мына Facebook, сонымен қатар басқа Instagram парақшаларында мына ішкі істер полиция, ішкі істер министрлігінің тарапынан сіздің участкілік инспекторыңыз деген пилоттық проект жүріп жатыр, яғни өзін таныстыру. Сол сияқты сол жерде айтқым келгені, бірінші мәселе, егер яғни сіздің көршіңіз қандай да бір құқық бұзушылыққа жол берсе, болмаса жаңағы темекі тарту, шуласа жаңағы жаздың күні 11-ден кейін, қыстың күні 10-10-нан кейін. Сонымен қатар жаңа арнай темекі шегетін орында темекі тартып тұрса, шегіп егер тыйым салынған жерде, ондай болса тек қана инспекторға хабарласып, өзінің жаңағы уәжін айтып, керек болса жаңағы көршісінің сыртынан бейне таспаға түсіріп алып, дәлелдеме ретінде, болмаса қасына тағы бір көршісін алып, міне деп арызданып, оған әкімшілдік хаттама толтырып, айыппұл салынады, басқа несі жоқ ол. Енді екінші сауалды көрсек. Екінші сауалды бермес бұрын телефон қоңырауы бар екен, оны ара. Енді тыңдап көрейік, қай өңірден, атыңыз кім? Алло. Қайырлы күн, естіп тұрмыз, байланыстыңыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Кешіріңіздер, енді сұрақ қойсам деп едім заңгер мырзаға. Тыңдап тұрмыз. Есім Динара болады. Бізде мынандай мәселе болып жатыр, біз жолдасымыз екеміз ажырассақ деп отырмыз, бірақ атында екі үйі бар, енді соны білейін деп едім, ол екі үйде өзінің атында емес әрине, енемнің атында ғой. Енді осы жерде балаларым бөліске түсе ала ма, ертеңгі ажырасқан күнде, мен бір қандай да бір осы үйден бізде үміт бар ма дегеніміз ғой, бөлісіп ала ала ма. Жақсы, сауалыңызға рахмет, енді байланыста болыңыз. Байланыста болыңызшы, өйткені сұрақ болып қалуы мүмкін. Енді бірінші мәселе, ажыраспауларыңызға тілектеспіз енді. Иә, әрине. Бірақ деген мен ондай жағдай тап болды. Ортада балдарыңыз бар екен. Енді бұндай жағдайда бірінші, мына көрдіңіз ба, екі жылжымайтын мүлік пәтері бар, үйі бар. Бірақ ол жаңағы жолдасының атында, жолдасының мамасының атында. Сол, егер сол мүлікті кезінде жолдасы өзінің, жаңағы қоңырау соғып тұрған келіншектің ұрсатысынсыз өзінің анасының атына аударып берген жағдайда, оны сот арқылы баяғы келісім шарт болсын, болмаса жаңағы берілген үйді берілген сый келісімі шарты болсын, дарсыны дейді ғой, соны бұзуға болады. Егер жаңағы әйел жолдасына кезінде рұқсат бермесе, үйді беруге. Байланыста ма? Иә. Байланыстамын енді, бірақ енді бұл бірге тұрып жатқан кезде енді артықты айта алмайсың. Енді айтқан күнде рұқсатын бердіңіз, иә, рәсімдеген кезде. Енді рұқсатымды бердім әрине. Ондай кезде оған ешқандай ертең күні даулай алмайды, өйткені оған ешқандай несі құқығы жоқ. Ал мына балдарына келетін болса, ол сот арқылы ертен ол шешу, ол бірден сіздерге кесіп нақты деп айтып бере алмаймын, ол біраз жұмысы бар енді ол, бірақ балаларға тиесілі, бірақ көрдіңіз ба, бөлінгенмен бұл әкесінің атында емес, бабушкасының, әжесінің атында болып тұр ғой. Міне ол әжесінің басқа да нелері бар шығар, немерелері бар шығар, мысалы енді бұл әкесінің санасында, енді әкесінің санасында, енді әрине бұл әкесінің санасына берсін енді балдарына. Қиын негізі мәселе, бірақ мына нәрсе есіме түсіп тұр, Абзал мырза, қазір уақыт өте тығыз, сондықтан тез-тез жауап беруге тырысайық, бізде сұрақтарымыз да дайын. Егер енесінің атында о бастан ешқандай сатып сыйлап берген жоқ, о баста сол енесінің атында болса, онда тіпті ешқандай ешқандай істей алмайды ол, өйткені ол енесінің атындағы мүлік қой ол. Дұрыс. Бізде қазір жарнамадан кейін дәл осы сауал сұрақ жауапты жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, хабарласыңыздар, тікелей эфирдеміз.
Біз тікелей эфирден жалғастырамыз. Көрермендерден келген сауалдар заңгерге арналған. Соған тоқталайықшы. Экранға назар аударыңызшы, Абзал Мырза. Тағы екінші сауалымыз дайын. Саламатсыз ба, менің қояр сұрағым. Егер адам жұмыс орнына бір күн себепсіз келмей қалса, оның еңбек келісім шарты бұзыла ма? Рахмет. Қазақстан Республикасы еңбек құқығы жөнінде заңдамасын нормативті заңдарына сәйкес бір күн емес 3 сағат себепсіз жұмыс орнында болмаса, ол еңбек шарты бұзылады. Ал бұл жерде бір күн 24 сағат, болмаса жаңа берілген 8 сағат жұмыс уақытысында егер болмаса, себепсіз ескертусіз ол бұзылады. Ал бірден шарт келісім шарт бұзылады ма, әлде ескерту? Қараңыз, ол жаңағы жұмыс берушінің несіне құқығы, ол жұмыс беруші қалай оны не қылады, егер жұмыстан еңбек шартын шарт еткізіп бұзам десе де ол құқылы, болмаса жаңағыдай бірінші жолға ескертіп салам, болмаса жаңағы тәртіптік бір шара көрем десе де ол жұмыс берушінің құқығы. 3 сағат себепсіз. 3 сағат себепсіз жұмыста болмаса ол келісім шартта қалай жазылған? Еңбек кодексінде нақты сөйтіп жазылған. 3 сағаттан себепсіз жұмыста. Енді тағы бір хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қабылдап көрейік. Қайырлы күн. Қайырлы күн, байланыстасыз. Алло, саламатсыз ба? Айта беріңіз. Айта беріңіз. Алло, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Заңгерге сұрағым бар еді. Аха, айта беріңіз. Менің мамам зейнеткер қазір. Көп баланы оқытып, біраз мемлекетке қызмет еткен адам еді. Соған сұрайын деген, жалпы мемлекет тарапынан зейнеттен бөлек бір жәрдемақы алуға бола ма екен? Байланыста бола тұрыңыз, қазір жауап бердік. Оны бұл сұрақ негізі заңгерге қойылатын сұрақ емес, бірақ мен жауап берейін. Бұл сұрақ көбінесе мынау әлеуметтік жаңағы әкімшілікті жергілікті басқару органдарында мына әкімшілікте ішінде осындай, яғни осындай жаңа әлеуметтік осындай мәселелермен реттейтін басқармалар болады, бөлімдер болады. Вот соларға қойылатын сұрақ деп мен жөн деп санаймын, бірақ қазір деген көптеген мемлекет тарапынан жәрдемақы, зейнетақыдан басқа көптеген көмектер, мынау проез, қалалық қоғамдық көліктерде сонымен қатар жаңағыдай үлкен қалаларда жеңілдіктер көп беріліп жатыр. Мен енді өзім әлі зейнеткерлікке шыққан жоқпыз, бірақ сонда да естуім бойынша көптеген семей полигонының құрбандарына дейді. Одан бөлек, жоқ, одан бөлек, мысалы Астана, Алматы сияқты үлкен қалаларда мегаполистерде көптеген осы зейнетке шыққан үлкен жаңа ата жерлерімізге жаңа зейнетақыдан басқа көптеген жәрдем ақылар беріліп, жаңадай нелер көрсетіліп жатыр. Халыққа қызмет көрсету орталығына барып білген дұрыс. Әлеуметтікке барыңыз, әлеуметтік үшінші сұраққа кезекті берейік. Қайырлы күн. Менің заңгерге қоятын бір сұрағым бар еді. Дәріханадан алған дәрі-дәрмектерді қайтып алмауы ол заңды ма? Сол сұраққа жауап берсеңіз. Қазақстан Республикасының тұтынушылар құқығына сәйкес нақты, қателеспесем, 86-шы бабында нақты көзделген бұл кез келген тауарды тұтынушы жаңағы 30 тәулік, бұл 14 тәуліктен 30 тәуліктің арасында кері қайтарып беруге. Дәрі-дәрмекте кірема болған? Тыңдаңыз. Құлы, бірақ арнайы дәрі-дәрмекті кері қайтаруға болмайды, ол заңсыз. Дәрі-дәрмекті қабылдамауы да заңды екен дәріханалардың қызметкерлері. Ол әртүрлі жағдай болуы мүмкін, дәріні алып, оның ішіне басқа инъекция ендіруі мүмкін. Басқа қауіпті, сол үшін бұл жерде адамның өмірі, адамның тағдыры не қылып жатқаннан кейін, денсаулығына тікелей байланысты болып жатқаннан кейін, бұл жерде ол дәрі дәрмекті қайтарған жағдайда оны ешкім қабылдамайды, ол заңды. Сондықтан дәріханаға барғанда дұрыстап қарап ал. Тек мына жерде тек егер ол дәріхананың жаңа басшылығына тарапына қарай, әрине наусматрение дейді ғой, егер жаңағы дәрісін өткізіп тұрған адам шынында да түбіртегі болып, бітеулі болса, ешкім мәжбүр болып, ақшасы басқа, дәріге алатын басқа ақшасы болмай қиналып тұрса,
онда жаңа адами қасиетте жаңа дәрін қабылдамай ақшасын қайтарып береді. Былайынша дәрін қабылдап ақшасын бермейді. Рахмет, Абзал Мырза. Енді біраз сұрақ бар екен бүгін, өте өзекті. Телефон бірінен кейін бірі келіп жатыр бүкіл республикамыздан. Бірақ енді уақыттығыздау, бірақ студияға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Абзал Мырза, апта сайын осы студияда жүздесек, біздің көрермендерге өте қажетті кеңестерді беріп жатсыз. Уақытым болып жатса, әрине, осындай халыққа, осындай үлкен мәселелерді айтып, түйінде жүрген сұрақтарына жауап беруге, үлкен сауап жинауға ол мен де дайынмын. Сіздерге рахмет осындай бағдарламаны алғандарыңызға. Ал енді біз дүйсенбіден бастап біздің хабар арнасының эфирінде, оның ішінде айналайының эфирінде тұрмыстық зорлық зомбылыққа байланысты арнайы шығарылым болады. Яғни бізде мамандар келеді, кәсіби мамандар келіп бүкіл сұрақтарға жауап береді. Сондықтан да келесі аптада амандықпен жүздескенше. Дүйсенбіге дейін сау болыңыздар.